Саламатсыздар ма, ағайындар, елдегі қандастарым, достарым. Бүгін Дулат ағаділдің өмірден кеткенін естіп, таңертеңнен бері қатты толқып отырдым, жыладым. Негізі Дулат ағаділді тек қана мен Фейсбукта білем, барлықтарыңызды тек қана Фейсбукта ғана көрем. Әрқайсыларыңыздың жазған ойларыңызды, сөздеріңізді, пікірлеріңізді оқып отырам. Дулатты мен бұрыннан осы Фейсбуктан білетін ем. Өзінің еліндегі талапкер ауылына жан ашып, жолына балалардың жаңағы мектептен қайтқанда қараңғы болатынына алаңдаушылығын көріп, әр уақытта мен оны қолдап сөйтіп отыратынмын. Мені көрсе, қарлаш апай, бұл өте ауыр соққы болды бәрімізге. Жыламасым амал жоқ. Бірақ барлығыңызды қайраттануға шақырамын. Өйткені Дулат ағаділ 6 баласының болашағын ойлады. Жалғыз балаларының ғана болашағын ойлаған жоқ. Қазақстанның болашағы үшін жан ауырды. Оның ісі өлмеу керек. Қайта-қайта түрмеге қамалса да, ол қайраттанып шықты. Біз жеңеміз деді. Әр уақытта, ояныңыздар, қазақтар, ояныңыздар деді. ДВК қозғалысының программаларын қолдап отырды. Ашық айтып отырды. Көше ғана бізді құтқарады, мына зұлым Назарбаевтың билігінен деп талай рет айтты. Бақыл болып, мықты болайық бәрімізде, ағайындар. Дулаттың отбасына, жарына, балаларына, туған туыстарына, анасына, қайғысына мен ортақ болып өз көңілімді білдіргім келеді. Барлықтарыңызға аман саулық тілеймін. Жақсылығымен болсын. Дулат ағаділдің есімі еліміздің жаңа тарихында лайықты орын алады. Иман саламат болсын. Ал бізде елде халқымыз жаңадан өзімізді өзіміз ұстап, бірігіп мынау қарғыс атқан Назарбаевтың кетуіне күреске шығу керек. Бір болайық ағайындар. Мен сіздердің барлықтарыңызды жақсы көремін. Аман болыңыздар әр уақытта. Сау болыңыздар.